Түйенің бурасы, ал сөздің турасы жақсы. Армысыздар ағайын, Хабар арнасының эфирінде бізге хабарласқан бағдарламасы. Бүгінгі қозғайтын бірнеше тақырыбымызға осы түйе малы мысал болатындай көрінеді маған. Дәл қазір түйе сұрайық, мүмкін бие берер деп үміттенген халықтың мәселесін көтереміз. Ақшасы алынған, ақысы өтелмеген. Мен тромонтажға жұмысқа кіру үшін 150 мың теңге ақша бердім. Атқамінерлер адамдарды түйемен шатастырып алғанға ұқсайды. Мәшинесі жоқ адамдар баклажкамен ташқа сүйреп, мысалы ауылдың шетіне қарай 2 шақырым, 3 шақырым жерге барып су алады. Бас қаланың қақ ортасында суға жармай отырғандар кімді кінәлейді? Өмір бойы кабинет жабық. Ана осы үйдің кабинеті дейміз ғой, сол жабық. Телефонға жауап ала алмаймыз. Енді бүкіл үйдің чаты тұрады ғой. Соған бізде неге? Мысалы, міне 3-3 күн су жоқ. Әскер мен мектепті былай қойғанда, балабақшадан да балалар жарақатпен қайтатын болған. У него на лице ушибы были. В конце заявила я заведующую, что случилось. Она, оказывается, была не в курсе, так как она была не на рабочем месте. Түйе бойына сеніп жылдан құр қалыпты деген бар еді ғой. Бұл нәтижеге жетем десең, бір ғана артықшылығыңа сене бермей, жан жақты әрекет ету керек деген ойды салатын секілді миға. Ал қоғамда біреу көкесіне, біреу ақшасына, біреу біліміне немесе еңбегіне сенеді емес пе? Елімізде азаматтардың сенімін өз мүддесіне пайдаланатындар пайда болды деседі. Оған бір мысал, Атырауда жұмысқа орналасу үшін рекрутингтік компанияларға ақша төлеп, енді дымсыз қалдық деген азаматтар бас көтерді. Араларында басқа облыстың тұрғындары да бар. Айтуларынша Махат газ өңдеу зауытының құрылысын жүргізетін компанияға орналасамыз деген дәмемен 100-200 мың теңге аралығында ақша төлеген. Алайда уәде берген компания басшылары әрекет етпей отыр дейді азаматтар. Жағдайды тілшілеріміз толығырақ баяндайды. Атырауда жұмысқа орналасу үшін рекрутингтік компанияларға ақша төлеп, ақыр соңы дымсыз қалдық деген азаматтар бізге хабарласты. Айтуларынша, олар Мақат газ өңдеу зауытының құрылысын жүргізетін компанияға орналасу үшін 100-200 мың теңге көлемінде ақша төлепті. Алайда рекрутингтік компания басшылары уақытты созып отырғанға ұқсайды. Үш ай болды күтіватқанымызға. Күйіліп 4 ай болды. 250 мың, 150 мыңды беріп отырмыз жұмысқа. Келесі айда болады, күтіңіздер деп күтіп отырып бәріміз. Анаяқта кісілерді квартир жалдап отқандар көп, ақшасы жоқ келіп. Біреулер қарызға алып, кредитке алып келіп тұрғандар бар мұнда. Қаншама адамдар бар енді көп. Сол енді соғамыз, телефон звондаймыз, күйеулер алмайды, қашады. Ертең кешке хабарласыңыз, бос емеспіз деген сияқты бәріміз. Мен тромонтажға жұмысқа кіру үшін 150 мың теңге ақша бердім. Бірақ ол жерде жалғыз 150 мың теңге емес. Біздің мына сөйлескен жігіттің арасында 250 мың, 300 мың, 400 мыңға дейін ақша алған олар дейтін. Жалғыз тромонтаж емес, пикап, лесомонтаж, бетончик, әртүрлі позицияда жұмысқа орналастырамыз деп ақша алған. Уистрансгрупп дейтін агентство Ақтөбеде, офисі Ақтөбеде, иә. Біздер онлайн түрде WhatsApp-пен ақшаның бәрі Каспи Голдпен солай лақтырдық. Басқа жұмысқа кіре берейік, жұмыс болғанда айта аласыз дедік. Онымен жоқ, басқа жұмысқа кірме. Мобилизациямен сонымен әлі келдік, осы үш ай болды жүргенімізге. Постоянно гаишкеден келесің, келе бер, жұмысқа кетесің, келесің, кері жоқ, мұнда квартира жалдап жатасың, кері обратно, кері қайта бер. Пока жұмыс болмайтын болды дейді. Сонымен үш ай жүрдік. Бұл жігіттер екі түрлі рекрутингтік компаниямен келісім шартқа отырған. Онда азаматтардың үш ай ішінде жұмыспен қамтылатындығы жазылыпты. Алайда ол мерзім әлі өтпеген. Осылай деген кадрлық агенттік басшыларының бірі. Бұл азаматтар уақыттан бұрын байбалам салып жүр. Қайта алыстан келгендерге түсіністік танытып жағдай жасап отырмыз дегенді айтады. Арызын жазды, қайтарылады, ақшасы қайтарылады. Дәпейтінсі кешке дейін қайтарылады деп кеше өзі жазып кетті. Осы аптаның соңына дейін қайтарылады деп уәде бойынша жазып кетті. Жазылып кетті. Дайыты жазылып кетті болды. Дайыты алды менде балалар отыймын. Ақшаларын алды. Мен ішке кіріп те онда қазат етіп бере аламын сіздерге. Мен ештеңе де қашып отырған жоқпын. Лично қайтарып беріп жатырмын қай адамға да. Қай адамға. Мен айтып тұрмын сізге. 18 күні кешке келіп көп адам жазды. Иә? Міне, енді менде мысалға кеше келдім, кеше РОВД-ға да бардым. Мен айттым міне, как положено. Мен кеше жазып кетті, өздер куә. Жазып кетті міне списокқа. Мен айттым, дәпейтінсі міне. Дәпейтінсі кешке шейін осы адамдар міне. 18 күні жазған адамдар дәпейтінсі ақшаларын қайтарып алады деп айттым мен лично.
Рекрутингтік компания башысы келісілген мерзімді күтпеймін деген 60-тан астам адаммен келісім шартты бұзып, қаражаттарын қайтарып беріпті. Алдағы уақытта ақшамды қайтарып бер дегендердің де талабын орындауға дайын. Ал жігіттердің ақшасын алып байланысқа шықпақ түгілі. Бір хабарын бермей отырған басқа кадрлық агенттіктің ісімен енді прокурорлар айналыспақ. Айта кету қажет, Мақат газ өңдеу зауытының құрылысы осыдан 2 жыл бұрын басталды. Алайда мердігер компания ауысып, жұмыс тоқтап қалған еді. Бірақ алдағы 2-3 ай көлемінде қайта жандануы мүмкін. Түйе сусыз бір айға жуық өмір сүре алады. Ал адам шөлге қанша уақыт шыдайды? Біз оқыған деректерде тамақсыз 30 күн, ал сусыз 4-5 күн ғана өмір сүре алады деуші еді. Еліміздің кейбір аймақтарында атқамінерлер адамды түйемен шатастырып алған ба дерсіз. Ақмола облысының оңтүстік батысында Егінді көл деп аталатын елді мекен бар. Аудан орталығы болғандықтан онда халық саны да баршылық. Алайда 1-2 жылда адамдар жаппай басқа жаққа көшіп жатыр. Негізгі себеп су. Тұрғындар 1-2 тіпті 3 айлап үйімізге су келмейді деп отыр. Тіршілік көзі кез келген уақытта сарқырап ағып тұрмаған соң тіршілік етуге қолайсыз аймаққа айналып отыр қазір бұл мекен. Инфрақұрылымы дамыған, әлеуметтік нысандармен қамтылған жерде шөл далада отырған жанның күйін кешкен егінді көлдіктердің шағымын өз құлағыммен тыңдап қайттым. Сюжетті көрейік. Мен қазір егінді көл аудан орталығындағы су беретін мұнараның қасында тұрмын. Мінекей мұнара. Мүмкіндігі жеткендер, техникасы бар адамдар осылай міне күнделікті суды осылай осы жерден тасып ішеді. Себебі су беріліп жатқан жоқ үйлерге. Ал мүмкіндігі жетпеген адамдар техникасы жоқ адамдар қолына баклашкасы болсын, шелегі болсын, неше түрлі ыдысын алады да, мына жерден келіп, мына жерден суды алады. Қараңыздар мына шлангыны. Арнайы басындағы өзінің бір краниктері басқа ештеңесі жоқ. Осы жерден суды тасып ішеді. Ал мына тұрған ақ водовоз адамдарға, тұрғындарға су тасиды негізі. Осы аудан орталығындағы тұрғындарға су тасиды, алыстау жерлерде тұратындарға. Бірақ бұның өзінің мүмкіндігі жете бермейді. Адамдар шөлдеген, мал шөлдеген, кір жуылмайды, балалар жуындыруға да су жеткіліксіз болып тұр. Мен осы ауданға көшпегелі 13 жыл болды. 13 жылдан бері судан басқа проблема жоқ. Свет бар, Аллаға шүкір. Жоқ, суда су. Кімде трактор бар, кімде несі бар, сол машинадан барып үйлеріне келеді. А бірақ негізі үйінде ешқандай несі жоқ, көмегі жоқ адамдарға совсем қиын болып тұр. Огород сұя алмаймыз. Мал суаратын су жоқ. Әзі әлгі балаларды шомырамыз ғой. Оның өзінде қалай экономия. Нуринский водопровод провод. Бұрын аудан несінде бюджетінде болды. Одан кейін қазір оны алып тастап та республиканский бюджетте тұр. Енді неге шешілмейді? Ақша бөлінбейді ме, бермейді ме екенін ешкім шешпейді. Бірін біріне сілтейді. Қорғалжын ауданында бар, Астраханка ауданында бар, Қорғалжынның бүкіл сақпоздар жәнтекелерде бар. Именно біздің ауданда ғана су жоқ. 30 жыл болды. Мәшинесі жоқ адамдар баклашкаменен ташка сүйріп, мысалы ауылдың шетіне қарай 2 шақырым, 3 шақырым жерге барып су алады мысалы. Оны көздеріңізбен де көруге болады. Кейінгі жылдары егінді көлден халқы жаппай көше бастаған. Басты себеп судың тапшылығы. Күнделікті тұрмысқа пайдаланатын су таппай отырған ауыл тұрғындары мал бағып, бақша өсіруді де қойдық деп отыр. Бұл жерде 15-16 мыңдай адам тұрған, қазір 5 мыңға жетіп адам қалды. Кетіп жатыр бәрі. Өйткені су керек. Ал сусыз өмір жоқ, ол белгілі ғой. Ал енді біз қыстай суды бермейді. Ана башнадан елге. Жаңағы айтып жатыр ғой, барып бәктіңдер деп. Ал шамасы жоқтар бара алмайды. Енді осы жерге 5-6 сиырымызбен, 10 шақты қойымызбен, жылқымызбен келдік. Одан да айырылып қалдық. Айырылған себебіміз мал бағатын жер жоқ. Бала шағамыз бар, сүтімізді сауып, қаймағымызды жеп отыратын ауылда отырмыз ғой. Ауылды өсіреміз, ауыл мал бағыңдар дейді. Несімен бағады? Енді қайда жібереміз? Үйде жинаған азғантай шөбіміз бәрі бітті, беретін суымыз жоқ. Қазір жалғыз сиырмен қалдық. Су мәселесін шешуге байланысты ауылда бірнеше рет жиналыс болған екен. Бірақ ауыл әкімі мен тұрғындар әлі ортақ шешімге келе алмапты. Кеше жиналыста 2-3 осы ауылдың азаматтары бізге үкіметтен ақшаны алып беріңіз, бір айдың ішінде біз егінді көлге трассаны салып суды әкеп береміз дейді. Әкім оған келіспей тұр. Бергісі келмейді, неге бергісі келмейді, оны біз білмейміз. Тұрғындар ауылдағы мына су мұнарасынан су тасып ішеді. Таяуда ғана бұл мұнараға жөндеу жұмыстары жүргізіліпті. Алайда оның өзі жағдайды жақсартқан жоқ деп отыр ауыл тұрғындары.
По ремонту у нас произвелась работа. Мұнараға жөндеу жұмыстарын жүргіздік, жарық орнаттық. Ескірген кабельдерді сорғыларды ауыстырдық. Ұсақ түйек жұмыстар қалған. Оларды реттеп жатырмыз. Бөлінген 70 миллион теңгенің 40 миллионы жұмсалды. Что мы хотели, ремонт произошел, в принципе. Егіндікөлдегі ауыз су мәселесін шешуге жергілікті мәслихат депутаттары мен тіршілік қоғамдық бірлестігінің басшылығы да атсалысуда. Олардың айтуынша, ауылға судың жетпеуіне кеңес дәуірінде орнатылған құбырлардың ескіруі себеп. При объявлении чрезвычайной ситуации. Төтенше жағдай жарияланса, бұл шаруаларды тездетуге болады. Жоспар бойынша жөндеу жұмыстары 2024-2026 жылдар аралығында жүргізіледі делінген. Алайда бюджеттен қаражат бөлінсе, құрылысты биыл бітіруге болады. Осыған байланысты біз қазір ауыл әкімімен ақылдасып, оның төтенше жағдай жариялау туралы шешім қабылдауын сұрап отырмыз. Ал бюджеттен құбырларды жаңартуға 16 миллиард теңге қаржы бөлінеді деген ақпарат бар. Мың на какой стадии? 70-ші жылдары салынған құбыр бұл тек қана егіндік ауданы, Атбасар ауданы, одан әрі қарай да кеткен құбыр негізі. Кезінде 1000 км-дан артық Сергеевке дейінге барған шетті деп айтады енді, мен енді олақты онша біле қоймаймын, кейіннен ғана араласа бастадым, білемін ғой. Ал содан кейінгі жылдары ол жақтың бәрі қиылып, өзі біздің аудан территориясында қалды, қалған жаққа дейін су бармайды қазір. Құбырдың жаңағы шіріген тесілгенінен бе сонда мәселе? Әрине. Су енді егер қазір су басшыларына барып ертіп барып көреміз десеңіз, шұңқырда шұңқыр қазылған қазылған енді өздеріңіз көзбен көрулеріңіз болады. Біз анау ремонт жұмыстары жүргізіліп жатқанда халық неткен уақытта бізге анау қазір оңай ғой, телефонға сүретті лақтырса сонда көрсеңіз, енді қыстың 40 градус аязда белінен суда тұрып сол ремонт істеп жатады ғой жігіттер. Ол жігіттерге кінә тағуға болмайды, жұмыс істелінбе. Бірақ енді адам аз, кейде анау негізі құбырдың ақаулар көбейген уақытта ана жақтан ақау отқа, кейде басқа тағы екі үш жерден ақау болса көре алмай жатады. Аудан әкімі бұл жиынға келмеді десе де, белсенділердің айтуынша, елді мекенде төтенше жағдай жарияланса, бюджеттен қаржы бөлініп, құбырларды жаңарту жұмыстары жүреді. Жөндеу жұмыстарын жүргізуге арналған сараптамаға жобалық сметалық құжаттары да дайын екен. Жұмыс басталып аяғына жеткенше біз де бұл мәселені назарда ұстаймыз. Бұл істің соңы түйе даулап лағал, лағалда тынағал дегеннің кебін киіп кетпесе егет. Хош, Егіндікөл Астанадан 180 километр жердегі елді мекен ғой. Ал бас қаланың қақ ортасында тұрып, суға жармай отырғандарды қайтерсіз. Бұл сөзім Елорданың Нәжімеденов 10 мекен жайында орналасқан Грант Астана тұрғын үйіне қатысты. Тұрғындар бізге хабарласып, үйде 2-3 күн деп су болмайтынын жеткізді. Айтуларынша бар шикілік тұрғын үйге жауапты мүлік иелері бірлестігінің басы қасында жүргендер де секілді. Мұндағы азаматтардың судан бөлек тазалық және жөндеу жұмыстарына да көңілі толмайды екен. Тұрғындардың шағымын келесі сюжетте жіпке тізіп баяндаймыз. Тұрғындар жөндеу жұмыстары жүргізілмейді, дұрыс жүргізілмейді, ақшаны төлеп отырмыз деп шағым айтып жатыр. Біз қазір жоғары қабатқа көтеріліп, сол шағымның анық қанығына, қаншалықты деңгейде растығына көз жеткіземіз. Квартирада тұрамыз, меншік үйіміз, как положено, ел сияқты төлейміз. Суға да, енді неге төлеу керек, қоқысқа да, лифтқа түгел төлейміз, как положено. Мынау біздің осы тұрғын үйдің 21-ші қабаты. Енді бұл 21-ші қабатты ешкім жумайды. Мен техникаларға жуып жатқан, балалар, қыздар мына жақ неге жумайсыңдар десем, бізге 21-ге дейін ғана жуасыңдар, соңғы дейін ғана ақша төлейміз деген деп, бері қарай кірмейді, баспайды аяқтары. Міне, көріп тұр ғой мына сұмдықты, мына қабырға, міне еден, кірден көрінбейді. Мына жақта міне шимайлап жазып тастаған осыдан 3 жыл бұрынғы жазулар, міне ешкімге қажет жоқ. Сондай лас. Міне мына жақтың бәрі міне үңірейіп жатыр, ешкімге керек жоқ. Бұның ішінде не барында білмейсіңбі? Ана немерелер түсіп кетсе жоғалтып алуы мүмкін. Осы ие жоқ. Тіркілдетіл атауы бар, кім екенін білмейміз, көргеніміз біз. Мына жер мысалы лифтқа кіретін жер, балалар құласа мынау өте қауіпті, мынау кесет. Құласа да нетсе де есіктің түрі міне мынандай. Негізі үйдің бүкіл жауапкершілігін алып отырған екен, осылардың барлығына назар аудару керек. Тұрғындар тазалыққа қатысты шағым айтқан соң, мына баспалдақтардың жуылмайтындығын көріп, аралап жүріп, еріксіз өрт қауіпсіздігіне назар аударуға тура келіп тұр. Мінекей, қауіпсіздіктің сыйқы мынау. Грант Астана тұрғындарының бұдан басқа да шағымы көбейген. Демалыс сайын су тоқтап қалады, балалар ойнайтын алаңда, аулада тазаланбайды дейді олар. Ал мұның бәрін мүлік иелері бірлестігінің басшысына жеткізейін десе, байланыс жоқ. Себебі өмір бойы кабинет жабық.
ана осы үйдің кабинеті дейміз ғой, сол жабық. Телефонға жауап ала алмаймыз. Енді бүкіл үйдің чаты тұрады ғой. Соған бізде неге? Мысалы, міне 3-ші күн су жоқ. Сенбі-жексенбі күні мүлде су болмайды. Оның бәрі қайда? Біз бір-бірімізден сұраймыз, ал олардан сұрау мүмкін емес. Осы кейінгі жылдар осындай бір нәрсе пайда болады. Тұрғындар ай сайын тазалық пен басқа да қызметтер үшін төлейтін қаражаттың есебін біле алмай отырмыз деп наразы. Себебі мүлік иелері бірлестігінің басшысы ондай ақпарат беруден бас тартыпты. Өткен жолы кім еді ана фамилиясы? Қопабаев. Соны біздің немісіз, согласиемізсіз оны сайлады. Не қылып, кім оны сайлады? Председатель қылып сайлады. Ол бала совет дома болып жүрген. Отчет сұрап еді, шалқасын үсті, мен отчетті бере алмаймын деп. Неге сервисный компанияда отырса біздің двор жиналмайды? Неге ана плита плайн деп тұр, балаларымыздан қорқамыз. Неге оны оңдамайды? Неге жаңағы су мәселесін шешпейді? Гранд Астана тұрғын үй кешенінің 4-ші блок тұрғындары бір жыл бұрын мүлік иелері бірлестігіне өткен, бірақ оны кім құрған, қашан құрған, тұрғындар одан бейхабар. Себебі біздің келісімімізді ешкім сұрамады деп отыр олар. Біздің осы үйдің тұрғындарыменен келісілмей, осы үйді бұрынғы басқарғандар әлі күнге шейін басқарып келе жатыр, бірақ тұрғындар оған риза емес. Мысалы, дәл қазір бүгінгі жиында жиналыстың осы үйдің иесі төрағасы дейміз ғой, осы үйдің төрағасы жоқ. Біз қазір осы жердегі мүлік иелері бірлестігінің төрағасы ресми түрде Қопабаев Нұрбол есімді азаматқа қоңырау шалғалы жатырмыз. Көрейік. Бармай ма? Қоңырау бармай ма? Сіздерді қара тізімге тыққан сияқты ғой, маған беріңіз номерін. Мінекей, Қопабаев Нұрболдың ұялы телефоны сөндіріліп тұр. Жаңа осы жиынның басы қасында болған жаңағы осы үйдің есепшісі біздің ортамызда тұрған. Бұқаралық ақпарат құралы келеді деген кезде ол кісі біліп тұрып кетіп қалды. Тоғжан ханым, сәлеметсіз бе? Менің есімім Нұрболат, хабар телеарнасынан қоңырау шалып тұрмын сізге. Мына жердегі сіздерге қарайтын тұрғын үйдің тұрғындарының шағымы бойынша сізбен сөйлесе аламыз ба? Біз осы подъезде тұрдық, F4 деген блокта. Келсеңіз. Үйге жалпы қызмет көрсету сапасы, жөндеу жұмыстары, тазалық, су деген мәселелер бойынша. Байқағандарыңыздай мүлік иелері бірлестігінің басшысы біздің қоңырауымызға жауап бермеді. Ал бірлестік есепшісі өзінің жалданып қана жұмыс істейтінін айтып, жиналысқа келуден бас тартты. Алдағы уақытта бізге хабарласқан Гранд Астана тұрғын үйінің тұрғындары бірлестік басшысын ауыстыруға бел буып отыр. Біз де мәселенің заң жүзінде шешім табуына атсалысамыз. Тағы да Атырауға тоқталайық. Бізге жекеменшік балабақшаға баратын Алан есімді балақайдың ата-анасы шағымын айтып хабарласты. Баласының мұрны ісіп, қызарып келгенін көрген ана Атыраудағы балалар ауруханасына апарады. Арада 5-6 күн өтсе де балақайдың жарақаты жазылмаған, ұлының денсаулығына алаңдаған анасы оның қайдан қалай құлағанын білгісі келеді. Бірақ балабақша қызметкерлері бейне бақылау жазбасын көрсетуден бас тартыпты. Қос тараптың келіспеушілігіне тағы кімдер араласқанын, нендей мәліметтер анықталғанын келесі материалдан көрейік. Атыраудағы жекеменшік балабақшалардың біріне барып жүрген 2 жасар Алан осыдан бір апта бұрын үйге жарақатпен келген. Осылай деген анасы Аланның денсаулығы әлі де жақсармады деп отыр. Бір көзінің айналасы қозғала береді. Қазір енді мен дәрігерлерге барып тексерістен өтіп жүрмін. Жарақат бөліміне барған кезде полиция менен түсініктеме алған еді. Содан соң учаскелік полиция балабақшаға келген. Содан бері баламды қабылдамаймын деп отыр. Сәуір айына толық төлем жасап қойғанмын. Ұлының денсаулығына алаңдаған анасы Аланның қайдан қалай құлағанын білгісі келеді. Бірақ ондағылар бейнебақылау жазбасын көрсетуден бас тартқан. Керісінше балабақша қызметкерлері кешірім сұраудың орнына баласын қабылдамай қойғанға ұқсайды. Анықтауымша аймақтағы білім саласындағы сапаны бақылау департаменті бұл іспен таныс. Олар жекеменшік бақшалар тізімінен бұл ұйымды таппадық. Сондықтан олар бала тәрбиелеумен заңсыз айналысып отырған болуы мүмкін дейді. Инкар балабақшасы бізде базада тіркелмеген, яғни хабарлама жібермеген бізге. Жаңағы НОБДА дейміз ғой, білім берудің жаңа ұлттық деректер қоры бар. Онда да бұл балабақша, бұл орталық туралы ешқандай мәлімет жоқ. Яғни өз ісін заңсыз айналысып отыр деп айтуға болады енді.
алақсы төленсе де балабақшаға бүлдіршінді қабылдамағаны үшін алланың атанасы балабақша әкімшілігін азаматтық сотқа беруге болады. Полиция департаментінің өкілдері бұған қатысты тексеріс жұмыстары басталды дейді. Бүлдіршіннің жарақат алуына қатысты қазіргі таңда тексеріс жұмыстары жүргізілуде. Балабақша ішіндегі қызметкерлерден сондай-ақ ата-анасынан жауаптар алынып, іс құжаттар жинақталуда. Қазіргі таңда жарақат алған балаға сот медициналық сараптама тағайындалды. Сол сараптаманың қорытындысына сәйкес тиісті шешімдер шығарылатын болады. Яғни баланың жарақатты қандай дәрежеде алғаны және ол жарақаттың неден алғаны туралы сараптама қорытындысы шығатын болады. Мойының неге қисық десе түйеге, түзу нәрсе пешенеме тиеме депті. Біз күнделікті өмірдегі сан түрлі проблеманы пешенемде осы деп қарап отырмай, оны шешуге барын салып жүрген азаматтардың жанайғайын жеткіздік. Құрметті көрермен, халықтық тілші Айдарының тізгіні өз қолдарыңызда, тұрмысыңызға селкеу түсірген, кедергі келтірген, шектен шыққан әлеуметтік мәселелер кездессе, төтенше жағдайларға куә болсаңыздар, қолдарыңыздағы телефон арқылы дер кезінде оқиға орнынан шағын репортаж жазып жіберіңіздер. Немесе экранда көрсетілген телефон нөміріне хабарласыңыздар. Барамыз, зерттейміз, анығына жетеміз. Бізге хабарласқан әр адамның сөзі маңызды.